Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Ташкент арнасы. Достар, короче, мен бүгін Ан-94 пен топ бір істейтін боламын. Енді сол енді видео көріп кеттіңіздер. Енді көп керемет керемет оттяжкалар кетті. Енді, достар, сол енді және мен грандмастерге жеткен болдым. Қараңдар, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Енді шақырып жатқан балаға мән бермей ақ қойыңыздар, достар. Енді мастерге жеттім үйтіп бүйтіп ақыры. Сол енді, достар, көп және, достар, айтып кететін жағдай: мынау менің основной сетім осы. Енді, достар, основной сетім осы сетпен көп жүретін боламын. Енді АТС секілді ғой, көп жүретін боламын. Енді, достар, короче, енді көп, көп созбай видеоға кеттік, достар. Рейтинг қоямын, міне, қалаңыз, қараңыздар, өздерің көздеріңізше рейтинг қойдым. Енді видео бастайтын боламыз, кеттік, го де. Ей, достар, короче, енді мына ойын басталды, достар. Енді классик ойнап жатырмын, достар, классик ойнап жатырмын. Неге десеңіздер, бағана рейтингке кірсем, бассам, 1-2 сағат, 1-2 сағат бойы кірмей тұр. Бағана 2 минуттай ма, 3 минуттай ма күттім, басып жатырмын, шығып кірдім, тағы басқа нәрселерді де істедім, рейтингке кірмей жатыр, достар. Ендігі жолы басқа челленджді рейтингте орындайтын боламын, достар, ренжімеңіздер. Енді сол енді бағана кірмей жатыр рейтингке, неғып екенін білмеймін, достар. Енді неғып екенін білмедім. Сол енді қазір мына жерге түсетін боламыз или ана жаққа баратын боламыз. Сол енді, достар, енді жоқ, басқа жаққа барайық. Мына жаққа барамын, осы жаққа баратын боламын, достар. Жоқ, обсерваторияға барамын, достар, обсерваторияға. Көп мылжымай кеттік, короче, көп мылжып кеттім, достар, ренжімейсіздер. Енді, достар, обязательно ертең, келесі жолы, келесі неде, не, басқа челлендж орындаған кезде рейтинг ойнайтын боламын, достар, ренжімеңіздер. Неге екенін білмеймін, рейтинг дұрыстап жатыр ау деймін, кірмей жатыр рейтингке, достар, енді ренжімеңіздер. О, Ан-94 сразу. Мына жерде адам бар еді, қане, мына жерде адам бар еді. Адам екен, адам, адам, адам. Өшке түскен еді бағана, достар, бір адам көріп қалдым. Енді осы шет жақтарда жүреді екен, жүре тұрайық, өйткені менде ближний жоқ, дальний ма, ближний ма, бір нәрсе еді, әйтеуір сондай. Жаңа аны тұр, өлді, достар, көздерім оттяжка жынды болды просто. Ол ешкім қалмады менің қасымда, по идее, достар. Енді ананың лутын тексеріп аламыз да, изи деп, короче, енді кете береміз. Мынаған лутать етіп алайық, достар. Енді ренжімейсіздер, достар, менде енді рейтинг ойнап жатқан, ойнамай жатқаныма ренжімеңіз, достар. Сол қатты кешірім сұраймын, достар, енді сіздерден. Мына рукоятканы тағып аламыз ба, не істейміз? Тағып аламыз енді, достар. Юмпиді алмайтын боламын мен, достар, юмпиді алмаймын, қорықпаңыздар. И, достар, енді, короче, екінші Ан-94 тапқан кезде кездесетін боламын біз. И, достар, короче, мына жерде адам тұр екен, оны бүйтіп бүйтіп өлтіріп тастай саламыз, иә. Көрдіңдер ғой, оттяжканы, жынды. Ана жақта біреу күтіп тұр ма, бір нәрсе, тентек па, бір нәрсе, е мое. Мына несі екен? Жетон охотник ма, немене дейтін еді? Бір луты қақты, короче, лут, луты ска жатыр екен. Мына жақта бір адам күтіп тұрды ғой, көрдіңіздер ме? Қалай өлтірсем, мен артынан келіп өлтірсем, мойындаймын, енді боттар бұлар. Енді, достар, ренжімеңдер. Сол енді ренжімейсіздер деп ойлаймын, ойлаймын, достар. Енді ат не істеген жоқпын, бот емес екен, достар, бұлар. Короче, қараңдар, үш адам көріп отыр мені, үш адам. 2 кило, 10 адам қалды. Енді, достар, топ бір алуға тырысатын боламын, топ бір алатын боламын, достар, енді сіздер үшін, достар. Енді келесі неде, короче, достар, келесі челленджде өзім немен, короче, топ бір алып тастайтын боламын, рейтингте топ бір алатын боламын. Енді, достар, сіздерге уәде беретін боламын, достар. Енді қараңыздар, еще түнде түсіп жатырмын, он бірді қырық бір кеткен кезде. А сол себеп, достар, бір адам келіп жатыр екен. Давай, ке, ке, давай, кел. Қашып кетті ау деймін, достар, анау қашып кетті. Короче, адам тапқан кезде қосатын боламын видеоны, достар. Короче, адамдар ішті, адам, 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 адам. Ешек бас құтылып қалды анау, достар. Енді давай, шық, давай, шық, давай. Шыққан сияқты да маған. Оттяжка бере алмай қалдым, е мое. Оттяжка бергенде өлетін еді анау. Так, давай, давай, бауырым. О, стенка ғой, стенка, е мое. Қалай, қалай атады, достар, ема. Давай, ке, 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 шық, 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 давай, шық, шық, шықсай, шықсай, шықсай. Оттяжканы жабыстырып тастаймын бетіңе. Давай, давай, бауырым, бауырым. Е мое, шықпаймын дейді ғой анау. Ой, е мое, немене өледі, тимей қалып жатыр, достар. Аптечка қолданайық, короче. Ана опасный, достар, короче. Машинаны жүріп отыр жынды. Машинаға отпаймын да ғой мен, ей. Машинаңа отпаймын ғой мен, машинаңа. Мына жаққа қарай кетіп қалайық, тастың артына, достар. Кәне анау. Шықсай, давай, басын көрсетші сәл. Бауырым. Мә саған. Осындай болды, ми 20 тиген десең, е. Мына жақта ғой, броня как раз. Міне саған, міне оттяжка. Жынды болды оттяжкам, просто көрінді ма, достар? Ой, М40 алып кетті, ё-моё, таста. Ойбу, не болды мынау? М40 алып кетті ғой. Мә саған. Мына стенканы алып алайын енді. Катананы алайын ба, алмай ақ қояйын ба? Ой, стенка. Аттан қойған қақтады, фишкадан атты ма, не істеді анау? О, ана жүр екен ғой. Ә, ё-моё, денесін дұрыс ата алмай қалдым енді. Аптечканы ұстап қолдан дырғызып алды ғой. Так, достар, енді осындай видео болып жатыр, енді лайк басыңдар обязательно. Бірақ мен дұрыс тағайын, бітсін жатса ғой. Болды енді, бір нормально болды. Мына жаққа кетіп қалдық, ана опасный че-то, достар. Топ 1 үшін ойнау керек бізге. Классик қой енді, достар, ренжімейсіздер енді. Классикте ойнап отқаныма бағана айтып кеттім мен не болғанын. Так, осы жақпен жүре берейік. Мына метканы алып тастасақ, мешать жатқан шығар сіздерге, иә, достар. О, адам. Ё-моё. Ё-моё, оттяжка, где оттяжка? Оттяжка бармай қалды ана. Қашып кетті анау. Ема. Тастың артына тығылып тұр енді, бізге тығылып тұру керек, достар, енді. Так, мен жолым болып кетсе болады, топ 1 алып енді сіздерді подписчиктер қуандырып дегенде енді 500 подписчикке көп-көп рахмет, достар. Анварда 300 подписчик деп жүрмін, мен 500 подписчикке жеткізіп тастапсыңдар ғой, рахмет, достар. Так, қырғын атыс кетіп жатыр мына жақта, достар. 6 адам қалды, 5 адам қалыпты. Мен санамағанда 4 адам енді, достар. Осы жақта тұрғаннан. Ой, елки-палки. Мә саған. Тым оттяжка бармай жатыр, достар, менде чё-то. Жүріп тұрған адам атты. О, ана іште келіп жатыр ғой. Ей, ей. Оттяжкасыз өлтірдім, ё-моё. Бот қана еще, мә, позор. Классик қана еще, ё-моё. Чё за хуйня десеңдерші. Мына жаққа жайлап жақында ғана стенкасын алайық, стенкасы болса. Так, стенка бар екен. Мен қалаған болды ғой чё-то. Стенкасы бар болса екен дегенім. Так, мына іштегі адам қане? Өлтіріп тастапты ғой, елки-палки. 3 адам қалды, достар, 3 адам, 3 адам. 3 адам қалды. Ана жақта Клоктоверде шығар, бе, қалғандар, достар. Клоктоверде шығар. Мына стенкасы болса алып алу керек, достар, енді. Қақтан атып кетті ғой, не? Түсінбей қалдық қой. Гранаталарды алайық. Ой, стенка, стенка. О, сорлы. Мә, достар, мынаны қараңдар, крисаны қараңдар. Е, мана 8 килл жасаған екен, достар, крисаны қараңдар. Мә, өйстеді ғой, топ бір алуға азан таққан кезде, достар, енді ренжімейсіздер енді, достар. Осындай видео болды енді, мынау еще, мынау топ бір алып кетті, мынау крисовать етіп, өйтіп бүйтіп енді, достар, осындай видео болды. Видео ұнаған болса, лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Ал, пока-пока, чао.